Армысыздар. Сара Алпысқызының бастамасымен білім беру бағдарламасына енгізілген өзін-өзі тану жобасы қазіргі кезде рухани адамгершілік құндылықтарды басқа пәндер арқылы дамытуға да бет бұрып отыр. Мамандардың айтуынша, мұндай үйлесімділік оқушылардың білімін жетілдірумен қатар заман ағымына ілесе алатын жаңа тұлғаны тәрбиелеуге мүмкіндік береді. Бүгінгі бағдарлама аясында біз тарих сабағының өзін-өзі тану пәнімен байланыстырылып, жас жеткіншектерге қалай жеткізіліп жатқандығына куә боламыз. Бүгінгі сабағымыз тарих пәнін өзін-өзі тану пәнімен ықпалдастыру сабағы. Енді балалар, мен сендерге үй тапсырмасын бердім. Үй тапсырмасында біз қандай тапсырманы оқыдық? Аха, Назым. Үй тапсырмасының тақырыбы материалдық мәдениет және рухани мәдениет. Үй тапсырмасы бойынша рухани мәдениет пен материалдық мәдениетті ажыратып, рухани мәдениет дегеніміз не, материалдық мәдениет дегеніміз не, қане жауап беріп көрейік. Бірінші, материалдық мәдениетке не жатады балалар? Материалдық мәдениетке жататындар тұрғын үй, киім кешек, қару жарақтар, құрал сайман жатады. Материалдық мәдениетке жататын екінші түрі ол киім кешек. Киім кешектер бұрында адамдар ыңғайлы, тәрбиелік мәні бар киімдер киген. Мысалы, олар жең ұзын, етек ұзын кең киімдер. Мысалы, бұл ерлердің киімі. Олар шапан және бастарына қалпақ киген. Ал қыз балалар үстілеріне көйлек, оның сыртынан камзол киген. Ал бастарына үкілі бөрік киген. Менің мөлдірге қосарым, қазақтарда көптеген киім кешекке байланысты мақал мәтелдер бар. Мысалға, киімнің бүтін болса, өз басына күтім болғаны. Адам көркіш берек, қантарда қалпақ болмайды. Киіміне қарап қарсалады, ақылына қарап шығарып салады. Деген мақалдар болады. Және қазақтың ұлттық әшекейлері. Олардың әшекейлері алтынмен аптап, күміспен қаптаған. Олардың және өздерінің ерекшелігі олар бір-біріне ұқсамаған. Күміс әшекейлерінің емдік қасиеттері болған. Және бойжетіп келе жатқан қызға шолпы тағу арқылы қызды 40 үйден тыю деген болады. Яғни шолпының сылдырынан қыздың қай жерде жүргенін білген. Мен ойымша қазақтың көне әшекейлерін ұмытпауымыз керек. Материалдық мәдениетінің үшінші түрі ұлттық тағамдар. Қазақтар мал шаруашымен айналысқандықтан басты мал өнімдері ет, май, сүт, қымыз, шұбат және тағы басқа мал өнімдері дайырлайды. Қазақтар егін шаруашымен айналысқандықтан арпа, бидай, сұлу егін еккен. Ал балалар, бүгін материалдық мәдениет туралы толық мағлұматтарды білдік. Енді рухани мәдениеттерге кішкене тоқтала кетсек. Қандай түрлері бар рухани мәдениетті? Қане, Бауыржан айта ғой. Рухани мәдениетке қазақ халқының әдет-ғұрпы, наным сенімі, тілі, діні жатады. Рухани мәдениеттің түрлеріне не жатады? Эпостық жырлар және лира-эпостық жырлар. Лира-эпостық жырларға қозы көрпеш баян сұлу сияқты жастардың бақыты үшін күрескенін сипаттайды. Ал эпостық жырларға алпамыс батыр сияқты, қобыланды және қамбар батыр сияқты батырлардың ерліктері үшін күрескенін сипаттайды. Өзін-өзі тану пәнінің бірден бір мақсаты ұлттық құндылықтар мен мәдениетті адамгершілік, инабаттылық, мейірімділік секілді қасиеттермен ұштастыра отырып оқыту болып табылады. Бүгінгі тарих сабағында халқымыздың ғасырлар бойы жинақтаған мәдениетін ұлықтау арқылы оқушылардың дүние танымын кеңейтуге, оларды терең ойландырып, өз беттерімен тұжырым жасауға бағытталып отыр. Ал енді балалар, бүгін біз сабағымыздың жаңа тақырыбына көшейік. Жаңа тақырыбымыз қазақ халқының шығармашылық дәстүрі. Қазақ халқының шығармашылық дәстүрін айтқан кезде біз жыраулар туралы айтамыз бірінші. 15-17 ғасырда қазақ халқының ауыз әдебиетінде жыраулардың орны өте ерекше болды. Жыраулардың негізгі тақырыптары отан қорғау, 15-17 ғасырда болып жатқан тарихи оқиғаларға байланысты өздерінің жырларын халыққа жырлары арқылы жеткізіп отырды. Ал балалар, біз ақын жыраулар туралы қазақ әдебиеті пәнінен де таныспыз, иә? Ал қандай ақын жырауларды білесіңдер өздерің? Аха, Тұрдымұрат, айта ғой. Қазақ халқында жыраулар көп. Мысалы, Ақтамерді жырау, Доспанбет, Шалкиіз, Қазтуған және тағы да басқа. Балалар, біз ақын жырауларды біледі екенбіз. Енді осы Қазтуған жыраудың бір жырынан үзінді тыңдайық.
қарға бойлы қасуған. Қарға бойлы қасуған, батырда болып туған жұрт, кіндігіндай ескен жұрт, кір қоңымдай жуған жұрт. Қарағай садақ тудырып, қылшаным доққа толдырып, жанға да сақтау болған жұрт. Өзін-өзі танып әннің тағы бір ерекшелігі, қандай да бір тақырып болмасын, балалар оны ұлттық мұрамыздан алынған туындылар үзіндісінің негізінде меңгереді. Халқымыздың асыл қазынасына айналған еңбектер мен олардың авторларымен таныстыру балалардың дүние танымын кеңейтіп, олардың өнерге деген көзқарасын және соған сай мінез-құлқын қалыптастыруға жол ашады. Ал балалар, Қазтуғанның шығармасынан үзінді тыңдадық. Енді өздеріңіздің арларыңызда осы жыраулардың жырларын жатқа білетін балалар бар ма? Тұрды Мұрат, айта ғой. Ақтемірді жырының үзіндісінен бір жыр айттырейін. Күлдірде күлдір кісінетіп, күлдірде күлдір кісінетіп, күрендімінер мекенбіз, күдерден бауытағып, ақ күреуке киер мекенбіз, жағасы алтын жендже шығыр-шығы торғай көз, сауыт киер мекенбіз деп, ол өз халқының азат етер күнді аңсап осы жырды жазды. Рахмет. Ал балалар, тақырыбымызды аша түсу үшін одан әрі сіздерге шығармашылық тапсырма беріледі. Шығармашылық жұмысты оқушылар топ-топқа бөлініп, бір-бірімен ақылдаса отырып орындайды. Бұл жолы бірінші топқа қазақ халқының жырауларының шығармашылығымен таныстыруға жет болса, екінші және үшінші топқа ұлттық аспаптар мен эпостық жырлар туралы білгендерін ортаға салу керек болды. Біздің топқа берілген тапсырма жыраулар. Бүгінгі өткен сабағымыздан түсінгенім, жыраулар деген кім десе, кемел ойлы ақындар, ел билеушілерінің кеңесшісі, халық поэзиясын құрған ақылгөген даналар деп айтар едім. 15-18 ғасырларда Бұқар жырау, Асан қайғы, Ақтамберді, Шалкиіз сияқты жыраулар өмір сүрген. Жыраулар шешендік даналық сөздердің авторы. Олардың шығармалары ақыл нақыл үйретеді. Және туындылары терең мағыналы. Бізге берілген тапсырма ол эпостық жырлар мен лира эпостық жырларды талдау. Эпостық жырларға біз Ер Тарғын, Қобыланды Батыр, Ер Сайын, Ер Қосай және Алпамыс Батыр сияқты батырлар жатқызамыз. Ол туған жерге сүйіспеншілік, батырлық және рух туралы жеткізген. Ал балалар, сендер шығармашылық тапсырмаға үш топта өте жақсы жауап бердіңдер. Енді барлықтарына қоятын менің бір сұрағым бар. Ол сұрақ, егер сендер 21-ші ғасырдың жыраулары болғандарында не туралы жырлар едіңдер? Қандай тақырыпта жыр жазар едіңдер балалар? Егер де мен 21-ші ғасырдағы жырау болсам, мен Жарылқасын Аманұлы атам сияқты өзім батырлық, ерлік, туған жеріме деген сүйіспеншілік туралы жырауларды жазушы едім. Мен 21-ші ғасырдың жыршысы болсам, мен қазіргі Қазақстанның туын биікке көтертіп жүрген адамдар туралы жырлар едім. Мысалы, өз жырларыңды кімге арнар едің? Қазіргі батырлар деп кімді ойлайсың? Мен жыршы болсам, мен Серік Сапиев, Тоқтар Абакаров туралы жырлар едім. Өйткені олар біздің Қазақстанымыздың даңқын көтеріп жүр. Ал мен жырау болсам, өз отанымның экология мәселелерін жазатын едім. Енді балалар, бүгінгі тақырыпта қорытындылай келе, атақты Бұқар жырау ұрпақтарына аманат еткенде айтқан екен, ең алдымен атаңды сыйла, анаңды сыйла, содан кейін үлкендерге құрмет көрсете білейік деп өзінің жырларында айтып өткен екен. Сол сияқты да біз үлкендерді, ата анамызды, әжемізді, мұғалімдерімізді, ұстаздарымызды, тіпті достарымызды, бір-бірімен ағайындарымызды құрметтей білейік, сыйлай білейік. Жыраулардың жырларын ешқашан естен шығармай, мәңгі жаттап жүрейік. Біздің басты құндылығымыз – төл тарихымыз, мәдениетіміз, тіліміз бен дініміз. Олай болса, бүгінгі жаһандану заманында өз елінің мәдениеті мен дәстүрін өзін-өзі тану пәні арқылы бойларына сіңіріп келе жатқан мына бүлдіршіндер еліміздің ұлттық сана сезімі жоғары тұлғалары болып өсетініне де сеніміміз мол. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.